елдегіз мынау Иран елінде, Әзербайжан елінде өте үлкен атаққа ие болған, үлкен дәрежеге, сұлтан дәрежесіне көтерілген Қыпшақ елінің азаматы. 1127 жылдары туған. Ол кезінде Қыпшақ елінде әсіресе мынау Дон мен Днепрдің арасында, Жайық пен Еділдің арасында тұрған елдерде жаугершілік уақыты, көршілермен қайта-қайта сол соғыс жүргізіп шаршаған уақыт, сол кезінде мынау басқа елдің саудагерлері келіп тұтқынға түскен адамдарды сатып алып, мынау адамдарды саудалайтын базарларға апарып басқа елдің соған пайда тауып жүрген. Ол кезінде Дешті Қыпшақ еліне келетін шығыстан қытайлар болды, оңтүстіктен ирандықтар, селжүктар, Қазардың еврейлері, батыстан Византия, Рим, көп елдерден сол кезінде келіп, соғыс уақытында, жаугерші уақытында тұтқынға түскен адамдарды сатып ала бастаған. Сол кезінде елдегіздің тұрған бір ауылына келіп саудагерлер, селжүктердің саудагерлері, олардың көбісі мынау Қазардың еврейлері. Олар келіп, сондай сол адамды саудалағаннан пайда көріп жүрген адамдар. Сол бір күні келіп, олар жағы жас жігіттерді саудалап ала бастайды. Ол кезінде тұрмыстары нашар болғаннан кейін көбісі басқа елге барып, сол жақтан мүмкін бір жақсы болып кетем бе деп, даже сондай бір саудаға өздерін-өздері салғанда болған. Соның біреуі мына елдегі. Оның 20 шақты таныстарын, туыстарын жағы саудагер Қазардың евреі сатып алып, енді Иранға жүрем деп тұрған уақытында келіп жалынады, менді ала кетіңіз, өйткені менің әкем соғыста өлген, шешем тұтқынға түсіп басқа жаққа сатылып кеткен, менің бұл жақта енді ешкім жоқ, мынау сіздің сатып алған адамдардың ішінде менің туыстарым бар, мен солармен бірге барайын. Маған ешқандай ақша ешкімге керек жоқ, мен сол кезінде қазіргі уақытта енді бонус дейді ғой, егер сіз 20 адам сатып алатын болсаңыз, оның ішінде мынау жас балаларды бонус ретінде бере салатын көрінеді, ешқандай құн төлемейсің ғой. Ол әуелде ана баланың түрін көріп алғысы келмейді, өйткені өте жүдеу екен. Сол кезінде енді шамасы бір 10 шақты жаста келген бала, бұл 1137 жылы болатын. Ана бала жалынып қоймағаннан кейін Қазардың еврейі саудагер жарайды отыр деп сонымен бірге ала кетеді. Содан бұлар екі ай жүре ме, үш ай жүре ме, дала мен құм сондай жерлермен жүріп отырып, құдықтан бір құдықтан екінші құдыққа шейін жеткенше сол түйелермен, арбамен жүріп отырады. Даже бір күні анау жағы елді біз бала кішкентай шаршап арбаның үстінде ұйықтап қалып, содан бір шоқалақты жерге түсіп қалыпты. Бұл жерге түскеннің өзінде де ұйықтай берген, сонымен адасып артынан бірақ тауып алады ол баланы. Оны сол кезінде іздеп жатқан ешкім де болмайды, өйткені ол ешкімге керек болмады. Құжай жүрген бала көшке ілесіп, бірақ енді өзі тауып алғаннан кейін жарайды, онда ары қарай енді бізбен бірге жүре бер деп жаңағы сатып алған саудагерлер бірге өздерімен қалдырмай бірге алып барады. Бұлар сол екі ай бола ма, үш ай бола ма Хорасанға келеді. Хорасан енді бұл Иранның территориясы. Сол кезінде базарда жаңағы саудагерлер ол алып келген жаңағы жас жігіттерді өте жақсы бағаға өткізеді. Ал анау кішкентай елдегіз 10 шақты жасқа ғана келген, өзі арық жүдеу, ешкімге керек жоқ, оны алмайды. Ол сол сұранып тағы да жаңа 20 шақты Дешті Қыпшақтың келген жігіттерді сатып алған адамға жалынады, мені де ала кетіңіз, осы бұл бірге мен барлық жұмысты істеймін деп. Оны жаңа сатып алған сұлтанның уәзірі болып шығады.
Сонымен жаңағы бала елдеге қалмай жанып бірге кетеді. Бірге барғаннан кейін оны жаңағы тамақ істейтін жерге көмекші қояды. Сонымен сол арада жұмыс істеп жүреді. Бір күні Султан жаңағы визирге уәзірдің үйіне қонаққа шақырғаннан кейін Султан Масуд ибн Мухаммед қонаққа келеді. Тамақ ішіп отырған уақытында қарайды, өте дәмді тамақ істеп кеткен, плов жақсы пісірген ниеті бар. Сосын сұрайды, мынаны кім істеп жүрген деп. Баланы шақырып алады, қараса кішкене енді өсім кірген 14-15-тегі бала мақтайды. Сосын барады да уәзіріне айтады, сен осы мына баланы маған берші, менің кухняма істесін, аспап жоқты. Оның кішкентай енді қарсыласатын шама жоқ. Жарайды, жарайды, жарайды деп баяғы келесі күні сол Султанның үйіне алып барып соған тапсырады. Одан кейін елдегі жаңағы сол үйде аспап жоқ жүріп істеп жүрген уақытында Султанның шешесінің көзіне түседі. Бұның мақсаты сол Султанның шешесі арқылы бір үлкен басқа бір жұмысқа ауысу. Өйткені ол білет, Султан жетісіне шүрет төртілет келіп, шешесімен ақылдасады. Жұмыстар туралы, қызмет туралы, басқа да жағдайлармен. Сондықтан Султан шешесінің тілін алатынын біліп, бұл Султанның шешесінің жағына шығып, соны соған көрініп, ұнап, сол арқылы Султанға шыққысы келеді. Біраз уақыт өткеннен кейін Султанның шешесі мұны байқайды, жақсы сондай бір жақсы іскер жігіт екен, қолынан көп жақсы келеді екен, өзі сондай бір жақсы жігіт болып өсіп жатыр деп. Сол бір күні Султанның шешесіне айтады, мен осындай еш қып шақтан келген, мен фактически құл емеспін. Мен ішерге сатылған жоқпын. Менің тұқылым үлкен жақсы тегі бар жерден менің әкешемде. Өкінішке орай менің әкем соғыста қайтты, шешем тұтқында сатылып кетті. Мен өзім жетім бала бақ қалғаннан кейін осында сіздерге келіп отырмын. Бірақ мен құл емеспін, мен жауынгермін. Мені сол соғысқа дайындайтын жауынгер болуға басқа жағындай әскер жағына жіберсеңіз екен деп жалынып сұрайды. Султанның шешесі енді анаған қарап тұрып айтады, түріктерді еш уақытта құл қылып ұстамайды дейді. Сондықтан мен балама айтайын дейді. Сонымен айтып, бұның баласы өзінің шеке гвардиясына алады. Ол гвардия тек қана Султанға ғана бағынады. Сол уақытта сонда жүріп, ол өзін-өзін өте жақсы көрсетеді. Қыпшақтардың сол кезінде гвардиясының бастық отрядының бастығына шейін көтеріледі. Ол кезде көп елдерде қыпшақтар өздерін көрсете білді. Осындай жағдайда келген, кейіннен келген еді. Бұл 12-ші ғасыр, 13-ші ғасырда келген мысалы. Сұлтан Бейбарыс, Қалауын, Құтуз, басқа да толып атқан Индиядағы сұлтандар бәрі де сол Дешті Қыпшақтан келген. Олардың барлығы да өздерін өздері көрсете алды. Жауынгер халық екен, ер жүрек. Бұл да сол жаңағы қыпшақтардың гвардиясына кіргізгеннен кейін өзін өзі өте жоғары көрсетеді. Қыпшақтар ол кезінде өте жауынгер халық болған, өте сондай сөзіне өз сөздеріне тұратын, еш уақытта сатпайтын, сондықтан сұлтандар оларға көбірек сенді. Өйткені ол кезінде таққа таласатын уақыт, сондықтан өздерінің жақын адамдарына онша сенбей, көбіне сол басқа жақтан келген қыпшақ жауынгерлеріне көбірек сенетін болды. Енді сол арада жүріп
ол бірталай жаңағыдай соғыстарға қатысады, өзін өзі көрсетеді. Иранда мынау барлық көп жерінде болады Иранның. Сол уақытында ол өзінің шешесін көрерін деп онда іздейді, бірақ өкінішке орай еш жерден оны таба алмайды. Бірақ ол өзінің елін еш уақытта ұмытпайды. Бірақ ол өзінде Қыпшақтан шыққан жауынгерлер өкінішке орай өзінде басқа халықтың қызметінде болды. Басқа халықтарды жоғары көтеруге, басқа сұлтандарға, басқа елдің дәрежесін көтеруге қатысты. Бірақ еш уақытта ешқайсы өзінің отанын сатқан жоқ, отанына қарсы шабуыл жасаған жоқ. Ол Дешті Қыпшақ деп айтып отырмын. Елде кезде сондай болды. Осыдан бара-бара елдегі ең үлкені жоғары дәреже эмир дәрежесіне сейін көтерілді. Эмир. Жаңағыдай қызметте жүрген уақытында өзіне өте жоғары көрсетудің арқасында эмир деген атаққа шейін ие болды. Аран деген жерде, енді облыс қой, Аран. Бұның территориясы Әзербайжанның территориясының жартынан көп болды. Бұл жер солтүстік, Иранның солтүстік батысы. Сондықтан 1160 жылдары ол кезінде енді мынау таққа таласу, содан кейін мынау сұлтандыққа таласу ол кезінде ол барлық елде де болды. Сондай саяси өзгерістердің арқасында Едигиз сұлтан тағына отырады. Оның өзі, балалары, немерелері 1221 жылға шейін елді басқарып таққа отырып келді. Оның даңқы күллі Иран еліне аңыз болып тарады. Едигизді білмейтін жаста кәріде жоқ Иранда. Бұл Иранның кәдімгі халықтың аузына жүретін батыры десуі болады. Енді аңызда қалған өте жоғары дәрежеде шыққан адам Едигиз. Оның мана айтып кеттік, оның отаны Дешті Қыпшақ, шыққан руы Қыпшақ елі. Бірақ ол өмірінің аяғына шейін басқа елге қызмет істеді. Ондай біздің жерлестеріміз көп болды. Болгарияда, Византияда, Испанияда, Египетте, Индияда, көп жерлерде. Соның арқасында Қыпшақ елі өзінің генофоннан да айырылып қалды деп айтуға болар еді. Сонда жақсы текті рудан шыққан жігіттердің көп құлдыққа сатылып кетті, басқа көп елге соғыс уақытында тұтқынға түсіп көбісі көп базарларда сатылып басқа елдерге кетті. Соның арқасында олар басқа жердің атағын шығарды, басқа жердің елдің атағын шығарды. Ал енді елде қалған жаңағыдай уақыт түйек қатын бала шаға деген сияқты олар 12-ші ғасыр, 13-ші ғасыр Дешті Қыпшақта өте көп қиын жағдайлар болды. Ылғи жаугершілік, соғыс, татар моңғолдардың шабуылы, соның арқасында біздің Дешті Қыпшақ, сонда тұратын халықтар, мысалы өздерін Қыпшақ деп атаған, олардың көп адамдары сол тұтқында басқа елге кетті, сатылып. Олар сол елде өздерін өте жоғары деңгейге шейін көтеріп, өйткені олардың тұқымдары, тектері өте күшті. Сұлтан дәрежесіне шейін көтерілді көбісі. Эмирлер болды. Мынау жауынгер қолбасшылар болды.
Бірақ өкінішке орай артта қалған елде қатын бала шаға ылғи жас балалар, кәрілер, олар қалған елдің адамдары басқа жандағы елдермен, халықтармен араласып, қан араласып кетті, ассимиляцияға түсті. Соның арқасында бұрынғы сондай атақты белгілі, тарихта белгілі Қыпшақ елі бұрынғыдай емес әлсірейді деп айтуға болады. Барлық жағынан да, саны да, сапасы да, генофонды да, барлық жағынан да нашар кетті. Бұлар тарап-тарап әрбір халықтың ішіне кіріп кетті. Соның арқасында қазір біз тек қана қолжазбалардан басқа елдің тарихынан ғана білеміз. Біздің бабаларымыздың қандай болған, қай елде қандай үлкен із қалдырғанын соны біз мақтаныш етеміз.